Елімізде соңғы 10 жылда мыңнан аса кәсіпорын іске қосылды. Өңдеу саласында өндіріс көлемі 3 есе артты. Қазір қазақстандық тауарлар әлемнің 120 мемлекетіне тасымалданады. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев индустрияландыру күніне арналған салтанатты шарада айтты. Президент Алтын Сапа және Парыз сыйлықтарының лауреаттарын да марапаттады. Бұл бүгін Елордада өткен индустрияландыру күнінде мәртебелі марапат алған бизнес қауымдастық өкілдері. Өндіретін өнімдері саналуан, соның ішінде әсіресе жеңіл өнеркәсіп бұйымдары көп. Қазақстанның үздік тауары таңба белгілерінің бір парасы биыл осы сала кәсіпкерлеріне бұйырды. Алтын сапа сыйлығы мен Парыз және Қазақстанның үздік тауарлары байқаулары бұл бизнес қауымдастық үшін өзіндік награда іспеттес. Мұнда да ірі кәсіпорындар, еселі еңбек сіңірген азаматтар секілді марапатталып, оқ бойы озық келгендері құрмет биігіне көтеріледі. Биыл осы байқаулардың тізіміне алтын оймақ ұлттық киім дизайнерлерінің сайысы да қосылды. Оған сәйкесінше киім тігетін кәсіпорындар қатысты. Көпшілік біле бермеуі мүмкін, елімізде төсек жабдықтары да шығарылады. Мәселен, мына жерде тұрған жастық, көрпе және олардың тыстары толық отандық. Тіпті жуыну бөлмесіне арналған мындай киім де біздің елде шығарылады екен. Ақиқаты сол, еліміз тәуелсіздік алғанға дейін тек шикізат өндірісімен айналысып келді. Бұл ретте өңдеу ісі көлеңкеде қалғаны мәлім. Дегенмен соңғы жылдары жағдай өзгерді. Индустрияландырудың 2-5 жылдығында 1030 кәсіпорын іске қосылды. Тәуелсіздікті нығайтудың негізі жолы экономиканы күшейтіп, өндіріс көлемін арттыру. Сонда ғана жарқын болашаққа жол ашамыз. Мемлекет елімізді дамытуға атсалысқан бизнес өкілдерінің еңбегін елеусіз қалдырмайды. Бұл ретте тұңғыш президентіміздің бастамасымен индустрияландыру күнін атап өту жақсы дәстүрге айналғанын білесіздер. Қазақстандық тауарлар қазір әлемнің 120-ден аса еліне экспортталады. Орталық Азия, Еуразиялық экономикалық одақ, Қытай және Еуропа негізгі тұтынушы нарықтары. Тек шикізат емес, дайын өнімдер де жөнелтіледі. Осы өңдеу саласына тартылған тікелей инвестиция соңғы 10 жылда 34 миллиард ақш долларына жетті. Объем производства в обрабатывающем секторе за последние 10 лет. Өңдеу саласындағы экспорт өнімдерінің көлемі 3 есе артып 165 миллиард ақш долларын құрады. Соңғы 8 жылда сыртқы нарыққа 85 түрлі жаңа өнім шығарылды. Металлургия секторында да дайын өнім өндірісі басталды. Титан құймалары мен қорытпалары шығарылып келеді. Ал автомобиль өндірісі бірнеше есе артты. Елімізде сатып алынатын әрбір екінші көлік қазір отандық, деді президент. Перед правительством стоит задача довести количество крупных. 2025 жылға дейін өңдеу өнеркәсібіндегі цифрлық технологияларды енгізген кәсіпорындар санын 200-ге жеткізу керек. Үкімет пен атқарушы органдар орындайтын міндетте ойлаймын. Соның нәтижесінде өндірістерді смарт жүйесіне көшіре аламыз. Яғни автоматтандыру мен роботтандыру міндеті толық жүзеге асады. Президент өндіріс пен экономикада әлемдік сын-қатерлерді ескеру қажеттігін де айтты. Себебі дүниежүзілік сауда ұйымының қағидаларына қарсы сауда соғысы белең алып барады. С 2020 года начнется реализация третьей программы индустриализации. 2020 жылы индустрияландырудың үшінші 5 жылдығы басталады. Біз экспортқа бағытталған өңдеу өнеркәсібінің даму бағытын айқындадық. Бұған дейін осы салада жіберілген кемшілік енді қайталанбауы тиіс. Экспортты арттырып, сапалы жұмыс орындарын ашып, халықтың әл-ауқатын жақсартуға тікелей әсер ететін индустриалды саясат жүргізуіміз қажет. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі жөніндегі республикалық Парыз сыйлығының бас жүлдесі, Қазақстан Республикасы президентінің гран-при иегері, Еуразиялық топ бас жүлде Машкевич Александр Антоновичке табысталады. Мемлекет отандық бизнестің дамуына қаншалықты қолдау көрсетсе, кәсіпкерлік құрылымдар да халықтың әл-ауқатын жақсартуға соншалықты үлес қосуы тиіс. Осы үдеден шыққан компанияларға биылда президенттің Парыз сыйлығы табысталды. Бас жүлде Еуразиялық топ кәсіпорнына берілді. Парыз байқауының үздік әлеуметтік жауапты кәсіпорын аталымында Абзал ИК серіктестігі жеңіске жетті. Кәсіпорынның Қызылорда облысында күріш өңдейтін 2 зауыты бар. Өнімдері алыс-жақын шетелге экспортталады. Есесіне компания ауылдарды абаттандырып, заманауи инфрақұрылыммен қамтамасыз етеді. 10 жыл ішінде 3 миллиардқа жуық жеке қаражатынан жұмсалды. Оның ішінде стадион салынды, мешіт салынды, мұражай салынды, және де балабақша, мектеп күрделі ремонттан өтті десек болады. Қарағандыдағы Бөмер арматура серіктестігі болса, алтын сапа сыйлығымен марапатталды. Әрі үздік индустриалды жоба атанды. Сол секілді қызылордалық тағы бір кәсіпорын күкірт зауыты инновациялық қондырғыларды енгізіп, өндірісті автоматтандырған үшін алтын сапаны еншіледі. Зауытта 80 адам жұмыс істейді. Сонымен мамандар бүкіл Қазақстаннан жинағанбыз. Итальянская компания Балеста деген
бізге пастап шасады кезінде. Бұл жабықтар 5-ші поколение. Республикалық парыз және Қазақстанның үздік тауары байқауларының өзге де жеңімпаздары бар. Арасында шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері жетерлік. Мұндай құрмет бизнес қауымдастығы өкілдерін ынталандырып, отандық өндірісті дамытуға жетелейді. Рауан Мыңбаев, Өмірбек Есімов, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24.